Değerli izleyenler, merhabalar. Kırım Haber Ajansı olarak gerçekleştirdiğimiz özel röportajların bir yenisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün stüdyoda önemli bir konuğumuz var. Yakın zamanda Rus esaretinden kurtulan Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Sayın Neriman Celal ile birlikteyiz. Sayın Celal hoş geldiniz. Çok sağ olun. Şöyle mutlu bulunmaya. Sağ olun. Biz de Kırım Haber Ajansı olarak hürriyetinizi, kavuşmanızı bir kere daha tebrik ediyoruz. Aynı zamanda hürriyetinize de hoş geldiniz. Sağ olun. Efendim öncelikle şuradan başlamak isterim. E, Rusya, Kırım'ı işgal ettiği 2014 yılından bu tarafa özellikle Kırım Tatarları başta olmak üzere bölge halkına yoğun baskılarda uğraştı ve neticede bunun aslında mağdurlarından birisi de sizsiniz. E, özel olarak bir özel soru babında sormuyorum bunu ama e, bu bir genele sirayet edecektir. E, esaret altındayken nelerle karşılaştınız? Cezaevinde, tutukluluk süresinde vesaire. Yani Rusların sizlere karşı, Kırım Tatarlarına karşı davranışları nasıldı? Kırım Tatar halkı Rusya tarafından aslında yaxşılık bir vakit görmeydi. Bakın, 18. asırda birinci e, işgali oldu. Hanlığımız yok edildi. İnsanlarımız çeşit başka topraklarına mecbur edip Романия ұлсын, Түркия ұлсын дегер мемлекетлері. 20-і асырын башында бізім инсанларымыз мұстақил бүл қырым халқы жұмқұриеті құрмаға тұрыштылар. Бізім елбасшыларымыз яда өлдірілді, яда кенеде кетмеге межбур еділер, бізімді бізді өлді бізді 20-і асырын Ортасында, 44-чі сене, бұ вақияларына еркез яхшы біле, сойкырым япуған еді халкамыздын ічүн. Некадар e, зорлукладарын біз кечтік, не іси ватанға қайттык. E, Мында да проблемсіз олмады. Украина девлетінде яшамаға біз межбур олдык. Не іси украина девлетінден мунасабетлеріні курип, Ө, біз өз яшайышымызды бір тешкіл етмеге тырыстық ве яқшылықны көрмеге башладық өз евлерімізді көрдік ә, сияси өле бір менфаатларыны қорчаламаға тырыстық ама кенеде 14 төртінші сенеде кене девлет бізге басқы еді оның үшін бір яқшылық жоқ ве не қадар русия бүгін түркиеге болсын башқа мемлекеттерге болсын тырыша көрсетмеге біздер яхшылық япамыз біздер қырым татарларға ә, тіл ө, қорчаламаға башқа акларын қорчаламаға ярдым жоқ эр ялан эр ялан не қадар біздің инсанларымыз хабысханелерде отыр не қадар инсанларымыз бір ондан зияде біздің семедешілеріміз қырсланылды әлі не ерде олғанларын біз білмейміз шахси менім достым эрвин ибрагимов сегіз жыл эвелсі қырсыланылды оның ана бабасы әлі да оны беклейлер мен енді азат еткен соң бабасыны көрдім оның көзлеріне бақмақ бөле ағыр маңа чүнки о маңа бақа сұрай сен анда хабисханелерде олғанда белкемде бір хабер алдың ма бар ма дүнияда бұ инсан менің оғылым сағымы мен оңа не жеваб берейін ич бір Малюмат йоқтыр бұл инсаны Не Некадар инсан мецбури тышға чықты. Чынки оларна яда басқы зулумлық япалар, яда шындыки мина екі сене дивамында, сонки екі сене дивамында, чок бизым еркеклерімызын Руси ордусында алмаға тарыш алар. Я олар ось Украина дивлетіне қаршы курашме гестемейлер. олар асылында сабашында ештырақ етмеге істемелер. Чүнкі Қырым татарлары сонки еллары ә, оле ә, бір ә, селяқсыз күрешке алыштылар. Бұл бізің милли әрекетіміздің бір принципі олды. Оның үчін ә, білесіз бір яқшылықны да біле айтмаға ә, түлімді айланмай. Әлбет, ешғалджелер Қырымда биналар құралыр жолларын япалар. Балабақчаларын ачадыр ве иляхре иляхре. Ама бу тек штеуле бір көринген ресім, декорация. Оның артындан зулумлық. Сен ош фикрлерни сербест атмаға ижбур чаре тапмайсың. Кенеде қайтарып айтажам, қырын татарлар Русия акими акимиетне ә, қаршы чықмадылар. Егер Русия өз сынырларда яшаған олса, біздер олар насыл яшайлар, кімні өз президент оларақ сайлайлар, не ічінде япалар, іч бір істегі ә, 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 мерағымыз да біле олмай. Ама олар бізім топырағымызға келділер. Біз бұ ижғаліне қаршы чықтық. Ве ондан соң бізге зұлымлық япалар, бұл бізлер бұл ақсызлыққа, зұлымлыққа қаршы шықтық. Ондан соң, не қадар инсанларымыз тұтылды, яда кетті, яда өлдірілді, яда қырсыланылды. Біздер насыл оларға яқшы баға жаймыз. де ә, зұлымлық бітмей. Абысқанелерде де инсанлары қиынайлар. Ә, мені тұтылған вақытында да дөрт инсан менен бер олды. Оларын дөртіні да қиынадылар электрошокер орды, таяқларнен ә, таяқлар нен ордылар, юмырқлар ордылар, сенің яқынларын ә, өлдіре деп қорқыздылар. Бұтек менің бері бер. Эпсі сиеси ә, тұтықлары өле бір ә, шарайтлерден кечтілер, қиынчықлардан бір кечтілер. сені Абсханеде қойған соң, ашлары халял vergi, domuz etinden çok ола. ola. E, namaz kılmak, Kur'an okumak çereleri çok sunda yoktur. E, bu e, odaları kirli, sasıkları var, <laughs> e, yargı taze hava yoktur. Elbette <laughs> çok insan böyle şaraitlerde hasta ola. Ve çok insan сербестлікте де қаста еді, ама шу түшкенде олар даа бетер олауыр. Енді бір инсан ә, бізім семедешілерім, семедешіміз Джемил Гафаров асылында вефат етті қапысқан еді. Ама мен вефат олғанында айтмайым, оны өлдірділер анда. Чүнкі кереклі тіббі ярдымын көрсетмеділер. Яқшы, сіз бізні қапаттыңыз. Олды, олды а, ама ә, тұтқылағанда инсанларын ақлары о бар. Русия қанунларда бұл язылған, олар бұны ебе япмайлар. Оның үшін мен де дегерлері де бұл қапсқанелерде де ағыр өлі бір ә, алда болуғанымыз. Пек ағыр бір меселе, не себептен? Асылында Қырым Татар Меджіліс азаларының чоқлығы Қырымдадыр. Амма ашықтан ашық фаъиллит көрсермеге шынды ижбур имکانлары жоқ. Чүнки баскы оқадар о kadar бір бويк дәрежеге ә, олды. Жанг башлаған соң, бұл сонки жангның де, дәуірі. а ә, бақнас, бірінші күнлерден башлап, Мұстафа Гамазны қырмыға қоймадылар. а ә, Ахтем Чигозны tuttılar, қапаттылар, рейісімізді Рифат Чубаровны жібермеділер. Эскендер Бариев, ә, Исмет Юксель, Изашев Киев, ведігерлері қырымға қайтмаға ичбір имканы ә, олмады. Шу ә, заманында мен деді мен бір яққа шықмайым, чүнкі халқым мұнда яшаған сон мен нас шықачам. Әлбетті халқынен бері-бер. Ве бұ ә, тұшта олған межіліс парчасындан, қырымда қалған межіліс парчасындан мұнасебетлері, Ә, құрмаға мен өзіме бөле бір вазифе алдым. Оның үчін мен әке айда бір кере, әр айда Киевге шықып, үште субетлер япар едім. Ве ә, бұ ішбірлігімізіні құра едім. Әке меджілісін оле бір парчасының арасында. Оның үшін бұл бұйық бір вазифе еді, ама о вақытлары біраз өле бір фаал көстермеге имкенымыз бар еді. Біз бала мерасимлері, бұ тасил мерасимлері, дегер мерасимлері тешкіл етередік. Ама білесіз, егірім бірінші сенеде, ә, өле де демем, егірімші сенеден сонымдан башылап, бұзым имкенларымыз о қадар сұқтылар, Менің өле бір дұйғым бар еді, енді бір адым біле атмаға бұл сияси фаалетінде не күчім қалды, не имканым қалды. Ә, пек өле бір ағыр меселе олды, өз фаалетіне девам етмеге. Там шу вақытында мені кенеде тұтып алары. Мен Қырым платформасына кеткенде чоқ ачуылы кеткенедім. Тамам бұл вазиетке ачуым бар еді. Ве олар деділер, барсаңыз, біз сізлерге біз сіздерге бір жаза япарық. Мен бұл ачулығымдан бұңа бақмадан еп бір деп шықтым. Ондан соң мені де тұттылар. Ойлы дұйғылары бар еді. Шымды заманында асылында бір сияси фаалетіне көрсетмеге имканлары ек. Ама ойле айтайым, меджіліс азалары қырымда бар, фаал инсанлар бар, мили әрекет Иштырақчылері бар, яшларды, қартларды бар. Біз бақ тұтамыз. Ве әлбетте азырлық көреміз. Чүнке ең бірінші вазифесі бүгін заманында бұл қара күнлерінде халқымызның ә, рухы түшмесін. Бұл ең бұйық вазифесі. Чүнке бұл үшгілер бір мақсадыны ә, тұршалар еріне кетірмеге, Бізім қалқым асылында ішғалде қалған Украин ватандашылары бұл вазиет сонсуз олачағына, бір вақыт қырым азат еткімеге жегені бізлер қабыл етейік деп тұрышалар. Шу алда ә, әлбетте ә, қалқымыз бұны қабыл етмесін, бір вақыт кенеде азат олырмыз, бір вақыт кенеде ә, бізім ақыларымыз еріне келер, имканларымыз ачылыр деп Меджлис азалары, мили арекетінің иштрақшылары бүгін чалышалар бұл меселеде. Ачығы деген, ама өз ара гізлі шекелде лаф етіп, көрушіп, бір-біріне өле бір қол тұтып, дестек көрсетіп, ә, бұл чалышмаларымызын девам етер. Әлбетте, бұл сенелер девамында мен қапысқан отырғанда шымды чыққан сон баяғы ешлер япылды. Крым татарлар ээ ә, Украина ә, девлеті içinde қарарлар алынды, қанунлар қабыл етилді. Сіз білесіз, бұл тамыр халқы, Украина тамыр халқы қануны ә, қабыл етилді, амма мында да проблемасыз болмады, çünkü бұл қануларға негізленім. Шimdi бізлер Украина үкіметіне Крым татар миллет мересін ресми оларға регистрация өткізуге тырышамыз, амма не үшіндер? Шimdi бұл қарор алынмады. Бұнен көрсеті, бұ көрсеті Украинада алида чалышмақ керек, олар бізлеріні 100 фаиз оле деп. Бізге қаршы чалышқан күтшілері Украинада бір яқа кетмеді, олар барлар, ама дост олған инсанлары, сиясетчілері, экспертлері зияделештірділер. Олар чок олдылар. Оның үшін әрші проблемсіз, демек, аққын йоқтыр. Ама нейсе, бұл әр ерде олған бір вазиет, бізлер чалышмаларымызын девам етеміз. Ве ең бірінші сұрада бізлер қырым татар халқының сүргіні сой қырым оларақ танылсын деп, Чалышмаларымызын алып барамыз. Украина бірінші оны таныш олды. Ондан сон Латвия, Литва, Полония, Канада қабыл етті. Шу күнлері Şu ayında biz Estonya tarafından bekleyemiz böyle bir kararını. E, Elbette ben anlayayım Türkiye içinde bu pek ince bir siyasi mesele ama ne ise biz onu da kaytara kaytara hatırlayımız. Belki de bir vakit Türkiye parlamentosu da böyle karar öyle mi başka bir şekilde gerekli ve layık sözlerini tapıp қабыл етердір мен білесем, үміт етем бұна. Чүнкі ойле бір дестегіні біз көреміз, ама ә, символик оларақ ә, қарар кебі, парламент қарары олса, ә, о да гөзел олар еді. Бұл Ригада парламент қырым платформасында біз сай евенті кечірежеміз тамам мұна бұл сой күрым мезусында. Әлбетте бізім темсілгілеріміз, бұл Мұстафа ағамыз, Рифат Чубаров, Ақтайым Чигос, мен, ве дегер азалары анда олын ажамыз, ве бұл қырым платформасын үштірақшылерінен чалышып, sht işte, Кенеде bu қырым mevzusina qirыm татар xalqinin vaziyatina оларын işte, оlarnin diqqatini жelpеtajеmiz баяғы 10 yыл ічінде баяғы деңішмелер олды эң біріншісі ұлыслар арасы қануларыны бuзып русия ho insonlarin o'z vadдаlаrni qырымға kетiрдi eng аzi sakkiz yuz bing eng cho'qi миллион million insan. Onun için anda şimdi bu demografik va vaziyeti pek değişti. E, şu sebepten Kırım Tatarların sayısı da az oldu. E, siz bile siz bu siyasi bas baskınlardan kaçıp Ketip çok insanlarımız Kırım'dan çıktı. En azından 20 bin değiller en çokluğu 50 bin değiller ama bunu kimse gerçekten bilmiyor. Çünkü daha saymadı. Bu proses e, devam ete Инсанлар чықалар. Бірісі қайта, ама чок инсан дегіл. Чүнкі қорқыншылы бұ мұйетте яшамаға енді инсанлар болдырдылар. Бұрынкісі, Әкінкісі, кенеде бұ баларымыз Русия ордусына алынмасын деп балары кетелер, картлары дайынды дайанмайып, баларын янында кетелер. Ве илі ахрі. Әбет, Русия тұрша бұ бүджет параларын құланып Ә, базы оле бір шейлеріні экономик тарафындан ә, гүзелләштермеге ама кенеде айтам бір тарафындан бұл ола екінші тарафындан бұл ә, инсанның ақларын басқы япыла ветек татарларға дегел умуми бұр әркезге ама бізге айры жада зиядей оле бір басқынлары көрсетелер ә, инсанларға ой фикрлерни білдірмеге, дуйдурмага біле имканлары йўқ тек егер сен бұл путиннен разылық көрсетсең, ола білер. Башқа бір фікір олмас ә, Путинні де да тимесең бұл жеңке қаршы ә, біршілер айтсаң сенің іші бітті апскани яда башқа бір жаза Сені беклеве, ілі ахрі, ілі ахрі. Денішмелер чок, ә, ама әң олі бір бізніра бұ демографик денішмелері. Бұ эң біріншісі, ә, сияси басқанлары девам әті. Бұ сияси ә, тұтықларын артқа, қоранталарға, яда башқа топырақларға чықармаға пек зор бір меселесі. Сонки 5 ел ічінде мен бір ұзым минашында азат олдым. Қырымда яшаған инсанлар семедешлерінден яқын заманда да бір қызшық Лениеу Умерова ә, азат етілді, ама ол Қырымда яшамады, о енді бір қач заман Украинада яшаған еді. Нейсе, мұна оны да саяйық, екі инсан Қырым татарх сияси мабуслерден қайты, ама олар юзілер анда енді бұқ абысқанелерде отырған, я пара жезасына, башқа бір жезаларға оғыраған не қадар юзілер, юзілер анда бізім қалқымызның темсілжелері бар. Оны да айтсаң, саатлар нен айтмақ мамқын. Не қадар да бұй жғал олажақ қабереміз ек. Истередік ярын бетсін, бүкін бетсін, түнеуін бетсін бұй жғалы. Әлбет, біз бұл ижғалдегі сон яшайшына азырлық көреміз. Девлет институтлардан, тешкілетлардан ә, бераберлікте әп бір стратегик өле планларымыз тіземіз. Не олачақ, нас олачақ? Ең ә, мұйын фікіріміз, қырым татар тамыр халқының ақылары, сияси ақылары, бізім девлетчілігіміздің ә, ғайридан тікілемесі ақымыз мұтлаққа қабыл әтілецек. Башқа бір елімізді көрмейік. Чүнкі біз көрдік, Әгер башқа өле бір вариант олса, о неге кетіре біз әнді ағнаймыз. Планларымыз бар, ама шу сұрада бірінкі бірінкі сөз, бірінкі іш бұ әскерлер, Украина әскерлері олар ең біріншісі қырымны азат үшін өз o'z әрaкетlarini yopmoq олар. Бұл біздің iстегеміз дегел Русия басқа бір жолын бізді бізге қалдырмағаны себебінде олар асылында қырым қырымны қайтармаға істемейлер бізді азат етмеге істемейлер. Оның үшін тек Украин аскерлері қалқара өле ә бір ярдымын үлі қырымны азат етеджеклер. Сон әпіміз бәрәберлікті әлбетті қырымын инсанларын оларын қафаларында олған шелеріні насыл қайтарайық. Бұ Русия пропаганданың нәтижелеріні насыл темізлейік. Бұны әнді түшінеміз ве чалышмаларымыз әнді девам етейік. Мен ве менім достларым, қардашларым бір қач күн енді Түркейді өле бір адвокацион тур япамыз. Бірінші Истанбулда бір қач күн бүліндік. Бүгін әкі күн, бүгін енді әкінші күн біз Анкарадаймыз. Ярын әскі шеерге еліміз бар. Чоқ көрші өлер олды. Анкарада парламент осы темсілділерінен, Түркия амбудсман офисын хадимлерінен көрші digеr degер in ukраиna turkiyadagi buyuk elchisidan jurnalistlardan gazeta jilaridan Ve veahi her yerde bizni yaxshi qabul etaylar yaxshi bizim masalamizni ag'naylar va yardım destak ko'rsatmaga azirlar aslida men teşekkür bildiramn erkez çünkü gerçekten Türkiye tarafından tek iyilik o'labir ko'rsatamiz gerçek yardımı ә, ko'ramiz bu сайын түркия жумкурлашкандан башлап, eng so'nki bir gazeteci de olsa Әді инсанлардан, бізім дер, қырым татар дернеклерден ә, тек дестек көрсетміз, кімсе бізге бір қаршылық көрсетмей. Ә, бұл бұ, пек бізні өлі бір мұтлы япа, ама ағынаймыз, ә, да, чөк чалашмаларымыз олмақ керек, да, чөк бұл ә, зияде дестек олса, көзіл олыр. Чүнкі ә, Түркіге... Ә, тарафындан япылған ярдымы или бірқач сияси тұтықлар енді азат олынды, мен де оларын арасында. Енді ә, Русиенің насылдыр бір мұнасебетлер субет япып, белкі де біраз басқы япып, кешіт түрлі имканларыны құлланып, Түркейді біз әмінміз бөлі имканлары бар, Аллаға шүкір, Олар булларын Türkiye bu imkanların kullanıp bizim halkımızga yardım etse Ukrayna'da umumi yardım etse daha güzel olur edip deyip sayam. Чох memnun oldum manda gelip bu insanlardan konuşup ve onlardan sohbet edip onların cevapları eşitmeye mutlu oldum ve memnun oldum da.